Павлодар облысында міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі аясында 30-дан аса тіс клиникасы стоматологиялық қызмет көрсетеді. Жеңілдетілген санаттағы тұлғалар сол жерлерден тегін көмек ала алады. Бұл санатқа кімдер кіреді және жедел медициналық көмек қалай көрсетіледі? Келесі сюжетте. Балалар облыстық стоматологиясы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру шеңберінде жұмыс жасайды. Мұнда 2020 жылдан бастап амбулаторлық деңгейдегі стоматологиялық қызметтер кейбір азаматтарға тегін көрсетіледі. Қала тұрғыны Анатолий Андреенко да 8 жасар ұлының тісін емдеуге келген. Біз бірнеше күн бұрын келдік, емделіп жатырмыз. Мұндағы қызметтердің барлығы тегін. Балама келген пациенттерге деген дәрігерлердің қарым-қатынасы жақсы. Бастысы балама ұнайды. Айта кетейік, міндетті медициналық сақтандыру жүйесі аясында 18 жасқа дейінгі балалар мен жүкті әйелдерге қызмет ешбір ақысыз ұсынылады. Ал жедел медициналық көмек 18 жасқа дейінгі балаларға, жүкті әйелдерге, үш топтағы мүгедектерге, атаулы әлеуметтік көмек алушылар, Ұлы Отан соғысының қатысушылары мен зейнеткерлерге көрсетіледі. Жыл басынан 42 мыңға жуық адам стоматологиялық қызметке жүгінді. Олардың 38 мыңы бірінші рет келгендер. Жыл санап стоматологиялық көмек алушылар саны артып келеді. С каждым годом количество нуждающихся в стоматологической помощи увеличивается. Жалпы аймағымызда міндетті медициналық сақтандыру аясында 30-дан аса ұйым тіс емдеу бойынша жұмыс жасайды. На сегодняшний день филиал Павлодарской области сотрудничает. Қазіргі уақытта Қордың Павлодар облысындағы филиалы 34 клиникамен жұмыс жасайды. Оның ішінде жеке клиникалар мен емханалар кіреді. 2020 жылға қормен аталмыш қызметтер үшін 500 миллион теңгедей қаражат төленді. Биылғы 5 айдың көлемінде 337 миллион теңге төленді. 37 миллионов теңге. Медициналық қызметтердің сапасы бойынша жыл басынан бері қор филиалына 300-ден аса өтініш келіп түскен. Сонымен қатар жылда білім беру ұйымдарында профилактикалық түрде ауыз қуысын тексеру шаралары жасалып, ата-аналарға ұсыныс жіберіледі. Самал Қалиқызы, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат.